Қазақстан ұлы достық мекені атыраулықтар тұрғындар қалашығындағы ретро саябақта өткен бірлік күніне арналған мерекелік кешті тамашалады. Әлеумет плюс этносаяси зерттеу орталығы қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған шарада жерлестер жергілікті әншілер мен этномәдени бірлестіктер өкілдерінің өнеріне тәнті болды. Сондай-ақ атырау бірлік мекені атты жастар арасында флешмоб акциясын ұйымдастырып, оған 50-ге жуық белсенді қатысты. Бірлік мерекесін кең көлемде тойлаған мұнайлы шаһар тұрғындарының көңіл күйі ерекше болды. Бүгін біз өзіміздің бірлігімізді көрсетуге жиналдық. Осындай керемет елде Қазақстанда өмір сүріп жатқанымызға қуаныштымын. Біз әжелер, ата-аналар достықта, тыныштықта, бірлікте өмір сүргенімізді қалаймыз. Бүгін басымыз бірігіп, бейбіт күнде бірлігіміз жарасып жатыр. Аспанымыз ашық болып, балаларымыз соғысты көрмей, тыныш өмір сүрсін. Бірінші мамыр күні біздер үлкендер үшін ол өте кішкентай кезімізден белгілі мереке. Әке-шешелерімізбен көшеге шығатын едік қызыл жалаумен. Енді осы халықтың бірлігі, достығы енді осы жастардың қолында, сол себепті енді бүгін олар осы мерекеге қатысып өздерінің көңілдерін білдіріп жатыр.